Қонаев қаласында АЭС салу ісіне қатысты қоғамдық талқылау өтті. Сарапшылардың сөзі, білікті мамандардың пікірі. Ғалымдардың дәлелі жұртшылық көкейіндегі күдікті сейілте алды ма? Алматы облысы тұрғындары алып станса салуды қолдай ма? Қоғамдық тыңдалымға қатысқан әріптесіміз Меруерт Қыдырбайқызы талқылауды тарқатсын. Атом электр станциясының пайдасы мен қауіпсіздігі түсіндірілген жиын Алматы облысында алғаш рет өтті. АЭС салу жайлы тыңдалымды өткізіп жүрген делегацияның бұл 18-ші аймағы. Алматы облысы халқы үшін бұл тыңдалымның маңызы зор. Себебі станцияның салу аймағы өңірдегі үлкен ауылына түсіп тұрғаны белгілі. Қазақстанның азаматтық альянсы ұйымдастырған басқосуға саланың кіл мықты мамандары тартылыпты. Халыққа барынша атом станциясының зиянынан тиімділігі басым екенін түсіндіруге тырысты. Көпшіліктің көкейінде қауіпсіздікке қатысты алаңдаушылықтың бары белгілі. Алғашқы спикер жылу және атом энергетикасының радиациялық химиялық ластағыштары жайлы салыстырмалы статистиканы ұсынды. Мысалы, біз бір қуаттылығы бар екі станцияны қарастыратын болсақ, 1000 мегаватты көмірмен жұмыс істейтін станцияны және атом электр станцияны. Біз көмір қышқыл газдардың шығындыларын 7 миллион тоннаға қысқарта аламыз. Сарапшылар атом электр станциясында МАГАТЭ-нің ең қатаң стандарттарына сәйкес келетін 3-ші және плюс 3-ші дамытылған реакторларды қолданатынын айтып сендірді. Ал қазақстандық атом электр станцияларының жетекші инженері Асуан Сиябеков қауіптіліктің деңгейін 0-ге теңеді. Реакторлық технологияларға келетін болсақ, Қазақстандағы атом электр станциясының кейінірек біз енді 60-100 жылға қарастырамыз ғой. Сол себепті де ең бірінші біздегі мақсат қауіпсіздік мақсаты. Қауіпсіздік мақсатына келетін болсақ, қазіргі технологиялар өте жаңағыдай қауіпі жағынан нөлге тең. Қауіпі жағынан нөлге тең. Жаңа да тыңдауда айтып кетті, оның минус 7 дәрежесі деп. Ол дегеніміз, 10 миллион жылда егер де станция істейтін болса, онда бір апат болу ықтималдығы ғана. Болады деген сөз емес, ықтималдық қана. Әлем елдеріндегі атом станциялары жайлы айтамыз. Онда білікті маман бар, біздеші деген сауалдың көкейде сайрайтыны рас. Ядролық физика институтының басшысы, академик Саябек Қуанышбекұлы маманға қатысты мәселе туындамайды деп отыр. Ядролық физика атом энергетикасы саласында елдегі жоғары оқу орындарында 4 буын маман даярланғанын атап өтті. Бүгінде 253 студент білім алып жатқанын тілге тиек етті. Атом электр станциясы үшін жаңа бізге айтып жатыр ғой, Қазақстан атом электр станциясы ТУ-сының бас директоры 2000 адамдай керек деп. 2000 адамның 200-і жаңағы енді қамтамасыз ететін тазалықты қамтамасыз ететін адамдар болатын болса, қалған 1800-400 жоғары білімімен осы 1800 адамды ядролық физика институтына дайындап беруге дайын. Күні бүгіннен бастап. Ғылым саласында қызмет етіп жүрген спикердің барлығы түсінікті тілде көпшілікке АЭС-тің тиімділігін түсіндірді. Алматы облысының орталығы Қонаевтағы мәдениет үйіне жиылған азаматтар арасында АЭС салуға қарсылық танытқан азамат болмады. Қазыналы қарттар ғылым мен білімге көңіл бөлетін уақыттың келгенін айтып, дамуға талпынайық деп кеңес берді. Жем соққан кезде басқа мәселе болған кезде сөйтуші ұншылықты айту керек. Содан кейін үйімізде 220 вольт болатын болса, қазір менің үйімде 187 вольт. Электр сеткеде бардық, барлық жерге бардық, бізге одан артық тоқ берілмейді. Көрдіңіздер ма, осындай мәселе барлық жерде бар, соны халық өзі түсіну керек. Кәсіпкерлер де жиынға арнайы келіпті. Бүгінде электр жарығының жеткіліксіздігі экономикаға, бизнеске кері әсерін тигізеді деген айтты. АЭС салу мәселені шешер деген тоқтамды пікір жеткізді. Қазір таңда сіздерге демалуға ауа қалай қажет керек болса, мына энергетика саласында қазіргі АЭС дәл сондай қажет дүние болып тұр. Өйткені қазіргі да бүгінгі болып жатқан тарих оқиғаны қолдарыңызда тұрған телефонға түсіріп отырсыздар. Бұл болса ескі мәселесі. Болашақта өстіп, ары қарай түсіріп, дамимыз десек, бір ауыздан қолдайды. Жалпы жиынға қатысқандар бұл бастаманы қолдады. Электр станциясы салынса, жарқын болашаққа жасалған қадам деген пікір айтылды. Дегенмен бұл әлі де қоғам талқысына салынады. Себебі алып станцияны салу да, тиімді пайдалану да, оның қауіпсіздігін қадағалау да оңай шаруа емес. Меруерт Қыдырбайқызы, Жайдарбек Нұрбек, Жандос Сәкенұлы, Алматы облысынан.